Алматыда қазақ даласының жауһары, гүлдің патшасы саналатын қызғалдақты дәріптеуге арналған қызғалдақтар фестивалі өтті. Оған табиғатты кескіндеген қылғалам шеберлері мен фотографтар және жас ақындар қатысып, соңы мерекелік концертке ұласты. Іс-шараның мақсаты қала тұрғындарын қоршаған ортаны аялауға, қорғауға шақыру. Бүгінде гүл патшасының отаны саналатын Қазақстанда қызғалдаққа арналған фестивальдің түр-түрі өтуде. Соның бірі бүгін орталық мәдениет және демалыс саябағында ұйымдастырылды. Бір ерекшелігі мұнда тірі гүлдер болған жоқ. Шараға қатысушылар өздері салып жасаған туындылар арқылы өсімдіктер әлемін, соның ішінде қызғалдақтардың ерекшеліктерін бейнелеуге тырысыпты. Енді ерекше тоқталып өтетін флорист жұмысы, бұл флорист жұмысы Қазақстанда тұңғыш рет осы қызғалдақ фестивалі аясында өткізілгелі отыр. Бұл жобаның бірден бір осы бір үрдісті ең алғашқы бастап отырған осы қалалық әкімдіктің рухани жаңғыру мекемесі деп айтуға болады. Балалар жылы аясында мәнерлеп оқу, жас суретші, флорист жұмысы сынды түрлі номинациялар бойынша сайыстар өтті. Оған қатысушылар тарапынан алдын ала 400-ден астам өтінім келіп түскен. Соның 225-і ақтық кезеңге өтіп, жеңімпаздар гала-концертте марапатталды. 18 өлең жаттап, жарыстан бірінші орын алдым. Өзім осыны жаттау жарыстарға қатысқанды өте қатты жақсы көремін. Уже көп уақыт болды қатысып жүргеніме. Қызғалдақтар ерімізде көбейе берсін. Осындай біздің ерімізде тойлар, берекелер көп болсын. Айта кетейік, әлемде ғұмыры шамамен 2 аптадан 1 айға созылатын қызғалдақтың 100-ге жуық түрі бар. Жері құнарлы Алатау баурайында соның 30-дан астам түрі кездеседі. Берік Қанапиянов, Жақсылық Тілепбергенов, Алматы телеарнасы.